Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге Әйгерім, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін гриль сияқты, тіпті енді грильді де сатып алмайтындай, өзіңіз үйде дайындай алатын тауық етін жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыз. Ең алдымен осылай тазаланған чесноктарымызды теркадан өткізіп аламыз. Сонан соң тұз саламыз, сұйық май құямыз және тәтті паприка саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Тауығым сиятындай ыдысқа салып, оны пышақтың көмегімен тесіп, сонан соң жаңағы дайын болған соусымызбен барлық жеріне тауықтың жағып шығамыз. Және тауықтың ішкі жағына, терісінің астына барлық жеріне жақсылап сіңдіріп, соусымызды жағып шығамыз. Үстінен пакетпен жауып, кем дегенде 3 сағатқа холодильникке салып қоямыз. Және табамызға пергамент бумагасын салып, алдымен 170 градуста 30 минутта пісіріп, сонан соң 180 градуста 30 минут пісіреміз. Осылай міне тауықтарыңыз сочный, дәмді болып шығады. Астарыңыз дәмді болсын.